Барлық нәрсеге мектеп кінәлі бола бермейді. Бірақ енді кіп-кішкентай бала сондай хат жазып, сондай нәрсе істейді дегенді. Ұшықтасам түсінен білмейді екен. Біреуден көрген үлкен адамның айтқаны мен ата-ананың да жауабы болып келген, баланың да жауабы болып келген. Кімге қатысты? Біз тарапынан да тәртібіне байланысты шақырғанымыз да болған. Бұл қазіргі істеп отырған нәрсе, үлкен адамның өзі істеуге жүрексінетін нәрсе ғой. Үлкен адамның. Ал скорый шақырып, скорый жаңағы клизма жасаған кезде, мысалы, дәріні көп уақыт мөлшерде іштік дейік, ол сразу барып қорытылып кетпейді. Қанша уақыттан кейін скорый дер кезінде келді дегеннің өзінде дәрі бүтін-бүтін күйінде түскен. Ол аз уақыттың ішінде жасалынған нәрсе. Қарап тұрсақ, бір түймедей нәрсені түйедей қылып отыр ше. Қарап тұрсақ. Мектепте видеода қарап мектептен осы коридордан жүріп өткен. Сол жерде сыныптасымен былай құшақтасып, күліп ойнап шығып кетіп баратыр сол күні. Ең соңғы видео сол. Ең соңғы видеода күліп ойнап, киімі жыртылмаған, шашы кесілмеген. Это моя родственница Анеля. Моя тетя просто, она с моей тетей ругалась, а моя тетя ее из дома выгнала, и она теперь против меня. Бұл кім сонда, бұл кім болып тұр? Моего двоюродного брата, жена это. Жингес болып тұрған, жингес болып тұр. Моего двоюродного брата, жена. Бұл қазір мектепте кім болып жұмыс істейді? Завуч болып істейді. Отдел образованиядан келді ғой, сөйлесті, просто сұрады, не болды, и кет қалды, болды. Ал сіз сонда білім бөліміне осы жағдай болғанда ғана жолықтыңыз ба? Оған дейін ше? Оған дейін просили, чтоб я никуда не обращалась. Мы с директором сидели, сами разговаривали. Она сказала, чтоб я всех простила и училась. Мы за этот класс поставим на учет. Сіздің айтуыңыз бойынша, сізді мектепте ішімдікке жақын адам деп айтады, а? Что я наркоманка. Я енді сіз қазір басқа адам болып отырсыз да, біздің көзімізше, түсініп отырсыз ба? Или олардың сөздері өтірік? Или сіздің қазіргі осы қазір кейпіңіз өтірік? Я всегда такой человек. Жоқ, неге енді сіз туралы сөйтіп айтады? Я не знаю. Потому что хотят, наверное, репутацию школы сохранить. Сіздің айтуыңыз бойынша, бұл бірінші рет емес сіздің балаңызбен. Ол бірінші класстан бастап бұндай жағдай болып келе жатыр. Неге сіз мектеп тауыстырмадыңыз? Балаңыздың психоэмоционалдық бір білмеймін, балаңыз үшін сонда сіз біреуге бірдеме доказать етіп отырсыз ба сол жерде? Неғып мектеп тауыстырмайсыз балаңызға? Ол жерде бірінші сыныптан бастап қаншасыншы сыныпта қазір? 4 жыл бойы балаңыз осындай буллинг өмір сүріп жатыр. Потому что там не все же в классе плохие, только вот 3 мальчика было, один перешел. Енді сізді барлығы жек көреді деп отыр ғой. Не знаю, я хотела общий язык найти с ними.